қалай тексермей беріп жібере салған. Жәнібекті асырап алған бельгиялық әйелдің психологиялық ауытқуы болған. Жәнібектің асырап алған анасымен қазіргі қарым-қатынасы да жақсы емес екен. Биологиялық ата-анасын іздеп Қазақстанға келген Жәнібек 2 жасында асырап алған бельгиялық әйел туралы айтып берді. Мені 2 жасында бельгиялық әйел асырап алды. Біз сол жақта тұрдық. Мен 4 жастан асқанда асырап алған анамның денсаулығы сыр беріп ауруханаға жатты. Себебі ол ертеректе күйеуінен айырылып қайғыдан құса болып жүрген еді. Оның бойындағы күрделі психологиялық ауру байқалған соң ауруханаға жатқызылды. Дәл осы себептен мен мектеп-интернатта болдым. Тіпті асырап алған анамды сирек көретінмін. Әр демалыста аз уақытқа ғана кездесетінбіз. 4 жыл көлемінде ауруханада жатты. Әлі күнге дейін адамдармен араласпайды. Бұрынғыдай эмоциясын білдіре алмайды. Ашуланған немесе бақытты жүзін көрген емеспін. Үнемі бір қалыпта жүретін дейді Жәнібек. Оның айтуынша асырап алған анасымен қазіргі қатынасы да жақсы емес. Екеуміз бір-бірімізді сыйлаймыз, алайда арамызда ана мен бала махаббаты байланысы жоқ дейді. Бала кезде де аналық махаббат сезінген емеспін. Себебі ол үнемі ауруханада басқа мәселелермен жүретін. Мен өзім интернатта өстім. Тіпті біздің отырып сөйлесуге уақытымыз болмайтын дейді